Армысыздар, EBCL компаниясын тікелей эфирінде жаңалықтар сіздермен Айтмұхамбет Айғожа. Бүгін хабарымызда. Екібастұзда атыс орын алды. Ер адам ауыр жарақатпен ауруханаға жатқызылды. Бір күдікті ұсталды, екіншісі іздестірілуде. Павлодарда Ертіс футбол клубының қайта жандануы талқыланды. Биыл коммуналшылар аулаларды жаңа алаңдармен және асфальтпен абаттандырады. Абайлаңыз, тырысқақ. Арнайы қызметкерлер қауіпті індет анықталған жағдайдағы жаттығу жиынын өткізді. Өңірімізде агроөнеркәсіптік кешенді дамытуға ауыл аманаты жобасы елеулі әсер етпек. Қазірдің өзінде шаруалардан келіп түскен өтініштер саны 350 миллион теңгеге жуық. Облыстық қоғамдық кеңестің мүшелері өз отырыстарында саланы жандандыру мәселелерін талқылады. Биыл Павлодар облысының аграрийлері 1,6 миллион гектар жер егуді жоспарлап отыр. Болжам бойынша дәнді дақылдардың алқабы 20 мың гектарға, майлы дақылдар бойынша 4 гектар ұлғаю тіркеліп отыр. Сондай-ақ картоп, көкөніс және бақша дақылдарының егіс көлемі арта түспек. Айту керек, көктемгі дала науқанына кең дала бағдарламасы бойынша 3 миллиард теңге бөлінді. Сонымен қатар ауыл аманаты жобасы да іске асырылмақ. Ауыл аманаты жобасын жүзеге асыруға ерекше көңіл бөлінеді. Жеңілдетілген шағын несие ауыл шаруашылығы кооперациясын дамыту арқылы ауыл тұрғындарының табысын арттыру көзделуде. Республикалық бюджеттен 1,5 миллиард теңге бөлінген. Несиелер 318-ден кем емес жаңа жұмыс орындарын ашатын 3 жобаға жұмсалады. Ауыл аманаты жобасына қатысуға өтінімдерді қабылдау мамырдың 5-і басталды. Осы күні Павлодар әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясына 340 миллион теңге сомасына 38 өтінім қабылдады. Ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы мал шаруашылығын дамытудағы оң динамиканы да атап өтті. Мал басының және ет өнімдерінің сапасының өсуі де байқалып отыр. Дархан Бекешев, Станислав Кекин, Ирбис телекомпаниясы. Павлодарда ойын приставкасын жалға алып, кейін сатып жіберген семей тұрғынының 3 жылға бостандығын шектеді. Қылмыстық істі алаяқтық дерегі бойынша қарады. Материалдарда белгілісі 32 жастағы ер адам Едіге би көшесіндегі жалдамалы пәтерде болған. Тапсырыспен виртуалды ойын көзілдірігін кейін Sony PlayStation алдыртқан. Алайда қайтаруды қаламапты. Нәтижесінде құны 600 мың теңге тұратын заттарды сатып жіберген. Жапа шегушілер полицияға жүгінді. Ал Екібастұзда ер адам оқ атқан, жарақаттанушы ауруханада жатыр. Дәрігерлер жағдайы тұрақты ауыр деп бағалады. Қылмыс жасады деген күдіктілердің бірі ұсталған. Оқиғаның мән-жайы әлеуметтік желі жаңалықтарында көрейік. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі Реал жылжымайтын мүлік агенттігі. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі жылжымайтын мүлік нарығындағы сіздің сенімді серіктесіңіз. Ер адам 32 жасар қала тұрғынын атып кеткен жапа шегуші ауруханада науқастың іші мен иығынан оқ тиген. Сондықтан шұғыларада ота жасапты. Қазір жағдайы тұрақты, ауыр дейді дәрігерлер. Полицейлер күдіктілердің бірін ұстап, уақытша ұстау қапасына қамау қалған, сотқа дейінгі тергеу амалдары басталған деп мәлімдеді тәртіп сақшылары. Оның үстінен адам өлтіруге әрекеттену сонымен қатар бұзақылық баптары бойынша іс қозғалды. Май ауданының балық инспекторлары екі облыс тұрғынын заңсыз балық аулау кезінде ұстаған. Олардан Қытай ауы қайықпен 911 келі балық табылды. Алдын ала есептеулер бойынша шығын көлемі 2 миллион теңгені құрады. Материалдар мен заттай айғақтар май ауданы полицейлеріне табысталған. Қылмыстық іс қозғалды. Табыс табамын деп тақырға отырды деген осы. Обалай. Жазда қармақ қаулайын десең түк ілінбейді. 900 келі деген сұмдық қой. Павлодарда қазылған жерлердің салдарынан қай жерлермен жүру қиын. Бүгін Ербес телеарнасының оқырмандары осы сауал төңірегінде өз ойларын білдірді. Басым бөлігі бүкіл қалада жүру мүмкін емес деген ойды ұстануда. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі Реал жылжымайтын мүлік агенттігі. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі жылжымайтын мүлік нарығындағы сіздің сенімді серіктесіңіз. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі жылжымайтын мүлік нарығында көшбасшы болып табылады. Мәліметтерді толық құқықты қамтамасыз ету, жылжымайтын мүлікті жалға беру, сатып алу және сату саласындағы қызметтердің барлық кешені. Әрбір клиентке жеке қызмет көрсету. Біздің компания сарапшылары кез келген сұрақтарыңызды шешуге көмектеседі. Уақытыңызды бағалаңыз және оны кәсіби мамандарға тапсырыңыз. Сіздерді мына мекен-жайда күтеді. Генерал Дүйсенов көшесі 117, 2-ші қабат, 206-шы кабинет. Телефон 68 60 65.
ВКонтакте желесі арқылы бұрынғы әйелінің интимді бейнесін таратқан паладарлық 3 жылға сотталды. Ер адам күнәсін жоққа шығармады. Алайда тыңдаулар кезінде өз әрекетін түсіндіре алмады. Естеріңізге сала кетсек, қыз 2023 жылдың қаңтарында полицияға жүгінген. Тәртіп сақшылары қылмыстық іс ашып, оны сотқа жеткізген. Халық арасында тарап кеткен интимдік бейне жазба туралы қыз өз таныстарынан білген. Бұрынғы күйеуі оларға да роликті жіберген. Жалған аккаунт ашып әйелін достарымен, сыныптастарымен, ауылдастарымен сөйлесіп, әйелі туралы жалған ақпарат таратқан. Павлодарлық полицияға шағымданып, іс сотқа жеткен. Онда ер адамға жеке өмірге қол сұқпау заңын бұзған үшін ең аз мерзім берді. Қылмыстық кодекстің 147 бабы 4 бөлімі бойынша қылмыс жасаған үшін кінәлі деп танылып, қылмыстық атқару жүйесінің қауіпсіздігі орташа мекемесіне 3 жылға қамау жазасы тағайындалды. Үкімнен соң ер адамды сот залында бірден қамауға алды. Сонымен қатар оны бұрынғы әйеліне 3 миллион теңге моральдық шығын төлеуге міндеттеді. Айта кету керек, жігіт өзі жақында үйленген болып шықты. Ал интимдік бейне таратқан бұрынғы әйелінен 2 баласы бар. Үкім заңды күшіне енген жоқ. Бекбол Мырзахан, Бибінұр Хамитқызы, Максим Носков, ЕРБС телекомпаниясы. Павлодарда аулалар мен орамішілік аумақтарды абаттандыру шаралары басталды. Оған бөлінген қаражат пен толық мәлімет шағын үзілістен кейін. Қазір жарнама. Адам иммун тапшылығының вирусы. Қорқудың қажеті жоқ, білу керек. АИТВ жұғу жолдары, жыныстық қатынас кезінде, қан арқылы, АИТВ жұқпасы бар анадан балаға. Адамдар әдеттегі тұрмыстық қарым-қатынас кезінде АИТВ жұқтырамыз деп қорқады. АИТВ қай кезде жұқпайды? Амандасқанда, құшақтағанда, сүйіскенде, тер және көз жасы арқылы, ыдыс-аяқ және ас үй жабдықтарын пайдаланғанда, ауа арқылы, су, ойыншық арқылы, хауыз, душ, сауна, әжетхана, жәндіктер шаққанда. АИТВ достық арқылы жұқпайды. Қауіпсіз жолды таңда. Здравствуй, столица, ты больная птица, это Астана. Будем вместе рассвет мы встречать, пусть каменогорские люди на планете. Посмотрите, солнце ярко глядит. Я гладил твои плечи, ты пойми, что жизнь такая, слышишь, тебя не понимаю. Бір күні Помпео мен Жульетта асханада дастархан басында келіспей қалды. Әрқайсысы өз дегенінен қайтпады. Шындығында барлығы түкке тұрмайтын нәрсе үшін Помпео тұшпараны кетчуппен жегенді жақсы көрсе, Жульетта майонезбен жегенді ұнатады. Мерси ғашықтарды татуластырып, мәселе өзімен өзі шешілді. Мерси майонез бе, әлде кетчуп па? Сұрақ осында. Форсаж техникалық қызмет көрсету станциясы жеңіл және биіктегі 4 метрлік коммерциялық көліктерге техникалық жөндеу қызметтерін атқарады. Сонымен қатар доңғалақ геометриясын тексеру, камераны реттеп шиналарды орнатады. Форсаж техникалық қызмет көрсету станциясының мекен жайы шағын айналма жолы 4/1. Байланыс телефоны 8771-425-7002. Сақтансан, сақтайды. Павлодарда арнайы қызмет өкілдері теміржол бекетінде оқу жаттығу өткізді. Мамандар тырысқақ инфекциясына шалдыққан тұрғынға алғашқы көмек көрсетіп, тиісті шараларды жасады. Әртүрлі індеттердің таралуына жол бермеу және алдын алу өте күрделі шара. Арнайы қызмет өкілдері белгілі уақытта сақадай сай болу үшін оқу жаттығу жиын өткізіп отырады. Сценарий бойынша осы жолы теміржол бекетіне тырысқақ дертінің белгілері бар жолаушы келді. Мамандар қалай әрекет жасау керектігін пысықтады.
науқастан анықталған вагон, жолаушы вагон, ол уже карантин болып саналады. Екі жақ бөлмесі, екі жақ есіктері бәрі жабылып, ішінде дезинфекционный режим құрылады. Қасында келе жатқан адамдарды науқасты сол орында қалдырып, жақын болған адамды жанына отырып, басқаларды басқа вагон емес, сол вагонда басқа купеде отырғызып, болып отқан жағдайды түсіндіріп, жаңағы бәрілеріне жаңағы режим бетперде беріп деген сияқты сонда жұмыстарын жасап, бәрін тізімдерін, аты жөндерін, және паспортына данный дейді осыған бәрін жазып алып, осында Павлодар станциясына келген бетте эпидбригадаға беріледі. Тиісті шаралардан соң ауру ошаған ұталған вагон ағытылып, жекелей түрде карантиндік нүктеге жеткізіледі. Байланысты болғандар вагон изоляторына ауыстырылады. Жолаушылар шығарылғаннан кейін санитарлық эпидемиологиялық бақылау мамандары дезинфекциялауды бастайды. Басты мақсат кез келген жағдайға дайын болу. Бекбол Мырзахан, Александр Колесников, Ербес телекомпаниясы. Қазақстанның Евразиялық экономикалық одақ елдерімен өзара саудасы 11,6%-ға көбейді. Бұл тарапта нақты сандары да белгілі. Тақырыпты бизнес жаңалықтарында әріптесім Дархан Бекешев жалғастырады. Сөз өзінде. Рахмет, әріптес. Кеш жарық. 2023 жылғы 1-90-дағы Қазақстанның Евразиялық экономикалық одақ елдерімен өзара саудасы 6 миллиард 629 миллион ақш долларын құрап, өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда номиналды мәнде 11,6%-ға көбейді. Бұл туралы ұлттық статистика бюросы мәлім етті. Экспорт 2 миллиард 598,1 миллион долларды құрады, өсім 41,5%. Өз кезегінде импорт 4 миллиард 31 миллион деп тіркеліп отыр. Өзге жаңалықтарға көшсек, 12 месяцев Павлодар құрылыс дүкенінде жаппай жеңілдіктер жалғасуда. Бұдан арзан болуы мүмкін емес. Шаршы метр үшін 1490 теңгеден линолеум, 2450 теңгеден ламинат, 17900 теңгеден есіктер, шаршы метр үшін 1790 теңгеден кафель және 44900 теңгеден 40 литрлік су қыздырғыштар, 6900 теңгеден түс қағаздар ұсынылуда. Акциялық тауарлар сары түспен белгіленген тауарлар 0012 жүйесі бойынша қол жетімді. Алғашқы және артық төлем жоқ, бірақ жеңілдіктер сақталады. 12 месяцев құрылыс дүкені мекен жайы Жаяумыса 6. Армандарыңызды орындаңыздар. Мега сауда үйі кезекті жеңілдіктермен қуантуда, қазір жұмсақ және корпустық жиһаздарға 30-40%-ға дейін төмен бағалар ұсынылуда. Райтон фирмасының жатын бөлме жиһаздары да бар. Интерьердің гүлденуіне сондықтан себеп болыңыздар. Түрлі модельдерді 2 жылға бөліп төлеуге болады. Сонымен қатар облыс бойынша 150 шақырымға дейін уақытша тегін жеткізу қызметі қол жетімді. Сауда үйі Назарбаев даңғылы мен Торговой көшесінің қиылысында трамвай депосы айылдамасында орналасқан. Соңында валюта бағамына көз жүгіртейік. Павлодардағы айырбастау пункттерінде доллар 451, евро 491 теңгеден ал рубль 5 теңге 65 тиыннан сатылуда. Бүгінге осы, сөз кезегі өзіңізде, әріптес. Дархан, рахмет, хабарымызды жалғастырамыз. Саяжайшылар Ертіс бағбаншылығындағы аялдаманы қалпына келтіруді сұрайды. Айтуларынша, қаңқасынан темір шодырайып, қирайын деп тұрғанына бір айдан асқан. Адамдар оны бейнеге түсіріп, біздің редакцияға жіберді. Кезек мобилді қосымшада. Мобилді қосымша айдарының демеушісі Аквамир сантехника дүкені. Аквамир – көп жылдық сенімді тауарлар. Мы, дачники садоводства Иртыш, обращаемся к городским властям. Отремонтируйте нам, пожалуйста, остановку. Уже месяц она болтается такая, все хуже и хуже. Больше отламывается. А ветреную погоду вообще страшно. Здесь столько школьников. Городские власти ее покрасили, замаскировали. А аварийную ситуацию не устранили. А если вас тут холоса? Здесь осында есі жүрген иттер көп, ол дәл остановканың қасында. Бұл энергетиктер көшесіндегі радон остановкасы бар. Осында иттер көп жүреді. Бұлар енді бала. Кішкентай балаларға үлкен адамға да қауіпті. Вот наш дом Айманова 15, на котором, скорее всего, очень продолжительное время
не будет горячей воды. Вот получается, верхняя труба – это труба КСК, это непосредственно нашего дома. А вот эта труба – это труба городская, квартальная. Городская, транзитка. Транзитка городская. Вовнутрь, которая идет. И по идее, получается, как 1 числа даванули, как 1 числа все это отключено, и так до сих пор ничего нет, и никаких ремонтных работ нет. На углу улицы Краснодонская дорожная, подрядная организация неизвестная, скорее всего, от ЖКХ. Сломали канализационный люк, весь засыпали. Как бы жители частного сектора сами прочистили, но это мы не должны за свой счет все время ремонтировать. Почему подрядная организация не привела люк в порядок? Он открытый, вот он сейчас заваленный стоит, сюда ночью могут и дети упасть, и просто прохожие. Нужно найти, кто в этом виновен, и привести в порядок люк. Почему мы все должны сами решать? Не мы же это все сломали. Просим принять меры. После вмешательства горводоканала еще в прошлом году, вот здесь вот они пешеходную дорожку, плитку все разрушили, обратно не восстановили, теперь вот, пожалуйста, уже второй год лежит. В этом году горводоканал приезжал, еще раз что-то здесь сделал, еще половина плитки ушло. Принимайте меры, пожалуйста. Улица Сатпаева, дом магазина «Счастье», Сатпаева, 35. Вот этот сухостой нам закрывает весь обзор, уже который год. В прошлом году обращались в горячую линию, в этом году пообещали убрать, но результат один и тот же. Скажите, пожалуйста, когда нам уберут вот эту красоту, в кавычках? Нам уже надоело любоваться этим сухостоем. Мобильді қосымша айдарының демеушісі «Аквамир» сантехника дүкені. «Аквамир» – көп жылдық сенімді тауарлар. Әдемілік, қол жетімділік, сапа, ал сіз нені таңдайсыз? «Аквамир» сантехника дүкені жайлылық пен үйге арналған тауарларды ұсынады. Сізді крандардың, душ сүрелерінің, ас үй раковиналарының, су сүзгілерінің және сонымен байланысты өнімдердің таңға жайып әлемі күтеді. Барлығы кәріз, сантехника және жылу жүйесі үшін кез келген әмиянға арналған кең таңдау. Барлықтарыңызды Абай 110 мекен жайында күтеді. «Аквамир» – сеніміңіз үшін рахмет. Биыл Павлодар аулаларын абаттандыру жұмыстарына 5 миллиард теңге жұмсалады. Коммуналшылардың ақпараты бойынша бұл қаражатқа облыс орталығының асфальты жаңартылып, 100 аулада жаңа балалар алаңдары пайда болады. Толығырақ алдағы сюжетте. Биыл Павлодар аулаларында 600 жаңа қоқыс жәшіктері орнатылады. Біреуінің құны 26 мың теңгені құрайды. Сонымен қатар орындықтарды жаңарту жұмыстары да жоспарланған. Жаяулар өткелдерінің абаттандыруына 277 миллион қарастырылған. Любовь Павина Лермонтов көшесінде тұрады. Зейнеткер жаңа элементтерді тағатсыздана күтуде. Жөндеу жұмыстарын үнем ұйымдастыру қажет. Басқа жағдайда балалар жарақат алып қалуы мүмкін. Ескі құралдарды ауыстыру керек. Зейнеткерлерге жаттығу құралдарын көбірек орнатса екен. Биыл жаңа балалар алаңдарын орнату бойынша ауқымды жұмыс жоспарланған. Темір әткеншектерді заманауи құралдарға ауыстырады. Аулаларды асфальттау да қапы қалған жоқ. Биыл 100 балалар алаңын жаңартуды жоспарлаймыз. Бюджеттен 2,3 миллиард теңге бөлінді. 2022 жылы 175 жаңа алаң қолданысқа берілсе, биыл тағы 100 алаң жаңартылады. Аулаларды асфальттау бойынша 2,3 миллиард теңге қарастырылған. Балабақшалардың аумақтарында асфальт жаңартуды жоспарлап отырмыз. Әзірге барлығы жоспар жүзінде, жұмыстардың басталу мерзімі және аулалардың тізімі жарияланбады, бірақ абаттандыру жұмыстары нақты биыл өтеді. Айтмұхамбет Айғожа, Дамир Ишанов, Ербес телекомпаниясы. Мамырдың 17-сі қаланың оңтүстік бөлігінде орналасқан саяжайлар жарықсыз қалады. Электроалпауыты құралдарының ағымдағы жөндеуін орындайды. Нақты мекенжайлар коммуналдық ақпар айдарында. Жарық құралдарының ағымдағы жөндеуіне байланысты Южный, Строитель бағбаншылықтары, соның ішінде 14-ші годовшина, Челинная, Усольская, Ромашковая, Лимонная, Юбилейная, Липовая, Береговая көшелері уақытша жарықсыз қалады. Жөндеу жұмыстары таңғы 9-дан 12:00-ге дейін өтеді. Егер де қызмет көрсетуші ұйымның жұмысына шағымдарыңыз бар болса, немесе жертөле шатыр және жылу бойынша қандай да бір мәселеге тап болсаңыз, біздің редакциямызға хабарласуға болатын естеріңізге саламыз. WhatsApp нөмірі 8705-631-85, телефон нөмірі 55-99-99. Біз сіздің мәселеңізді біздің арнайы дарымызда көтеретін боламыз.
Достық үйінің 15 жылдығына орай, өзге ұлт өкілдер арасында жігіттің Султаны байқау өтті. Төрт кезеңде 6 қатысушы осы атаққа лайық екендерін дәлелдеді. Жігіт Султанына қатысушылардың барлығы ассамблея жастарының белсенді мүшелері. Байқау достық үйінің 15 жылдығына орай ұйымдастырылды. Мақсаты өзге ұлт өкілдерін мемлекеттік тілге баулу. Өзге ұлт жастарының арасында мемлекеттік тілге мемлекеттік тілді білу, мемлекеттік тілді үйренуге тарту, сонымен қатар ең бастысы қазақстандық патриотизмге тәрбиелеу және де біздің енді еліміз болғаннан кейін, елімізде тұрғаннан кейін елімізді сүю. Мен қазақпын, мен қазақстандықпын деп сондай бағытпен осындай байқауды ұйымдастырып жатырмыз. Жігіттер төрт кезеңнен тұратын конкурста осы атаққа лайық екенін өз өнерімен тапқырлығымен дәлелдеді. Жігітке жет өнерде аз демекші, бірі авторлық әндерін орындаса, бірі өлеңді мәнерлеп оқып, әділқазы мүшелерін таң қалдырды. Далада, далада, ешкім жүрген жоқ па? Татар, грек, әзірбайжан, неміс, белорус сынды орталықтардан 6 белсенді байқауға қызу дайындық жүргізген. Таныстыру кезеңінде барлығы қазақ тілінде сөйлеп, әр кезеңде күш-жігері мен ақыл қайратын көрсетті. Мен алға Қазақстан әнін орындаймын, маған ұсыныс білдірді, мен бірден келістім. Осындай шараларға қатысқанда қоғамда белсенді болуды ұнатамын. Мен барлығына тыңғылықты дайындалдым. Шығармашылық кезеңде қазақ тілінде өлеңді мәнерлеп оқимын. Бұл өнерім барлығына ұнайды деген ойдамын. Әділқазы алқасы жігіттің Султаны деп Әзербайжан этномәдени бірлестігінің өкілін таңдады. Айта кетейік, мерейтойға орай жыл бойы әр айдың 15-ші жұлдызында достық үйінде түрлі жобалар, байқаулар мен акциялар ұйымдастырылуда. Әлфия Омарова, Дамир Ишанов, Ирбес телекомпаниясы. Өзбекстанда вело жарыс бойынша халықаралық жарыс өз мәресіне жетті. Дода қорытынсы бойынша Рината Султанова 3-ші медальге қол жеткізді. Басқа да ақпарат спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Всем здравствуйте! Сегодня твой день, и мы начинаем работу в прямом эфире. Тікелей эфирде жақындарыңызға сәлем жолдап, туған күнімен құттықтап, жай ғана бүгінгі күніңіз қалай өтіп жатқанымен бөлісе аласыз. По будням с 13 до 14.00. Поздравления, розыгрыши, викторины и необычные гости. Звоните 55 76 40. И любите жетпізалты 40 номеріне хабарласыңыздар. Делитесь своим настроением. Алло, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Пусть твой день станет лучше вместе с телекомпанией «Ирбис». Сенің күнің тек қана жақсылыққа толы болады. Павлодар облысы әкімі Асайым Байханов спорт шенеуніктерімен кездесу өткізіп, атаңызға айналған Ертіс футбол клубын жандандыру мүмкіндігін талқыға салды. Еліміздегі ең жүлделі тарихи мол клуб 2020 жылы өз жұмысын тоқтатып, сол кезде бұған қаржылай мәселелер түрткі болғандығы айтылған еді. Облыс әкімі Ертістің болашағын шешудің екі жолын атап өтті. Қарызы бар және қазір банкроттық рәсімнен өтіп жатқан клубты жандандыру. Немесе FIFA ережелері бойынша Ертістің құқықтары, мирасқоры, берешек міндеттерін өзіне қабылдайтын аттас жаңа клуб құру. Спорт басқармасы 10 күн ішінде демеушілік қаражатты тарта отырып, бұл мәселеге қатысты оңтайлы нұсқалары бар жол картасын әзірлеу керек. Егер жоба мақұлданса, Ертіс клубының жұмысына жергілікті ойыншыларды тартуға баса назар аударылмақ. Осы арада Павлодарда спорт мектептерінің командалары арасында футболдан кезекті облыс чемпионаты басталды. Осы жолы аймақтық дода 18 жасқа дейінгілер арасында өтуде. 2005 жылғы балалар арасындағы облыс чемпионатына биыл 5 команда қатысуда. Павлодар Ақсу екібасты спорт мектебі құрамаларымен қатар Ақтоғай ауданы мен Қызылжар ауылы балаларының ұжымдары бар. Әрине, қалалықтарға бәсеке көрсету қиын дейді бапкерлер. Чемпиондық атаққа Ертіс павлодарлық спорт мектебі тәрбиеленушілері және Қызылжар жастары талас жүргізді. Финалдық кездесуде алаң қожайындары ақыры жеңіске жете білді, дегенмен ауыл балалары күміске қол жеткізгеніне қуанышты. Қатемен жұмыс жасап, келер жылы алтын алуға дәмелі.
Бірінші ойынз дюшер етішпен болды, онда ұтылып қалдық. Ал қалған ойындарда бар күшімізді салып, үш ойында да жеңіске жеттік. Сол үшін ең бірінші тренер қалғысымызды айтамыз, ал содан кейін өзіміздің барлық физически дайындықтарымызды айтып кетуге болады. Ең бастысы жеңіске жеттік, балалардың барыне рахмет айтам. Бәрін күшін салды, осы алаңда барлығының күшін қалдырып кетті. Ал Екібастұз спорт мектебі ұжымы жүлделі үшінші орынға ие болды. Айту керек, Ертіс 2005 командасы енді облыс намысын Қазақстан чемпионатында қорғайтын болады. Биыл волейболдан ер балалар арасындағы облыс чемпионатында аудан командалары көп жиналды. Осы күні 11 жасқа дейінгілер жарысында әр ойын тартысты өтуде. Аймақтық додаға 11 жасқа дейінгі ер командалар қатысуда. Үздік атану үшін 9 грамма таласып жатыр, оның 6-ауы аудандардан келген екен. Қалғандар Павлодар, Екібастұз, Ақсу қаласы командалары. Жалпы бойжеткендердің көбісі үшін жалпы жігіттердің көбісі үшін аталмыш облыстық дода өздерін танытуға жақсы мүмкіндік, ал қаланың тәжірибелі ойыншылары үшін бұл көзге түсіп аймақ құрамасына шақырту алуға мүмкіндік. Дегенмен бірінші кезекте командалық нәтиже тұр. Аудан командалары мықты дайындықпен келді. Олардың ішінде Павлодар ауданы мен Баянауыл командалары ерекше көзге түсіп жүлде үшін күресті. Дегенмен чемпиондық атақ павлодарлық спорт мектебі құрамасына бұйырды. Бәсеке көрсете білген Баянауыл күмісті місе тұтты. Қола жүлделер үшін ойында Павлодар ауданы Ақсу командасын тізе бүктірді. Қазіргі таңда каратэ, до, кекшинкай ауылдық жерде өзекті спорт түрі. Бұл ретте Ленин кентінде алғашқы рет ауқымды турнир өткізіліп, облыстың түкпір-түкпірінен 300-ге жуық жауынгер жиналды. Толығырақ Айгерім Талғат баяндайды. Ленин кентінің дене шынықтыру орталығында спорт жолын жаңадан бастап келе жатқан каратэшілер жиналды. Мұнда каратэ секциясы 2022 жылы ашылған, сондықтан ақ және тоқсары түсті белбеу иегерлері үшін бұл маңызды дода. Мұнда Ақсу, Екібастұз, Ақтоғай және өзге аудандардан 4 және 18 жас аралығындағы балалар жиналды. Жаңағының бастап жүрген балалардың арасында өтіп жатыр, бірақ дегенмен де менің ойымша олардың дайындықтары, көрсеткіштері өте жақсы. Болашақта осы балаларымыз үлкен бір спортшы болатынына сенімдіміз. Жарақат алу қаупі төмен болғандықтан қыз балалар көптеп айналысады. Көптеген бойжеткендер мұнда өзін өзі қорғау дағдыларын үйренуге келеді. Мен дайындалғаным жақсы, бірақ орында мен бәрібір қандай алған, бірақ жеңгенім қалай. Мен каратэ 7 ай бойы айналысамын. Маған соғы түрлері ұнайды, қолымен особен. Ленин кентінің ашық турнирінде жас болса да өте талантты спортшылар жеткілікті. Бәсекелестік өте үлкен. Павлодарда спорттық акробатикадан жас дарын турнир өтті. Жасөспірімдер арасындағы бұл сайыстың идеясын бапкерлер бірнеше жыл бұрын беларусьтық әріптестерінен алған еді. Оның өзіндік ерекшелігі бар. Аталмыш жарысқа әрдайым бірнеше жас топтарға қатысады. Мұнда 16 жасқа дейінгі спортшылар бар. Биыл рекорд жаңартылды. Кілемге 5 жасар акробаттар да шықты. Халықаралық және ұлттық санатқа биыл 11 жастағылар кірді. Очень маленькие дети, они делают по программе, которой у нас нет. То есть программа, которая республиканская, международная, они еще этот уровень не тянут. И мы придумали свою программу для детей, в которой свои спецтребования посильные для вот этого возраста. 12 және 14 аралығында тым жоғары бәсекелестік байқалды. Қазір акробаттар маңызды жарыстарға дайындалуда. Бірнеше аптадан кейін Болгарияда халықаралық кезең бастау алмақ. Эти соревнования очень важны. Это подводящие соревнования, которые проходят на конец учебного года. То есть мы подводим итог нашего учебного года. Что дети научились за этот год, что они приобрели. Для родителей важно это как подведение итогов. И на тренировках у нас родители не присутствуют. И для них очень важно посмотреть, какие у них дети стали за этот год. Жарысқа 170 спортшы қатысты. Павлодарлықтардан басқа Ақсу, Екібастұз өкілдерде бағын сынап көрді. Бұл ретте жарыс жеңімпаздарына ғана емес, барша қатысушыларға бағалы сыйлықтар табысталды. Ал спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды. Алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар.
Күннің басты оқиғалары осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамбет Айғожа. Жақсы күндерде, жолыққанша.